19-шы ғасырдағы отаршылдық қоныс аудару саясаты жайлы не білесің? Бұл саясат қандай мақсатпен жүргізілді? Жергілікті халыққа қоныс аудару саясаты қалай әсер етті? Отаршылдық қоныс аудару саясатының нәтижесінде қазақтардан қанша жер тартып алынды? Осы сұрақтарға жауап беруге тырысайық. 19-шы ғасырдағы отаршылдық қоныс аудару саясаты жайлы не білесің? Бұл саясат қандай мақсатпен жүргізілді? Патшалық биліктің Қазақстанды отарлауының аяқталуы 19-шы ғасырдың екінші жартысындағы ресейлік реформаларға сәйкес келді. Алайда шаруалар басыбайлығының жойылуы аграрлық мәселені түпкілікті шеше алмады. Жерсіз қалған орыс, украин шаруаларын революциялық қозғалыстан шеттету үшін жаңа шаралар іске асырылды. Солардың бірі белсенді қоныс аудару саясаты болды. Жетісу облысының әскери губернаторы Колпаковскийдің ұсынысы бойынша 1868 жылы шаруалардың Жетісуға көшуі туралы уақытша ережелері қабылданды. Шаруаларды шығысқа көшіру Ресейдің орталық губернияларындағы жер мәселесін шешіп қана қоймай, орыс өкіметінің жаңа жерлердегі билігін қамтамасыз етті. Сондықтан патша үкіметі 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарындағы әскери казак-орыс отаршылдығынан ауқымды шаруашылық-экономикалық отаршылдыққа көшті. Патша Сібірді, Қазақстанның солтүстігін, батысы мен оңтүстік шығыс аудандарын отарлау арқылы ол жерлерге орыс шаруаларын қоныстандырып, ұлттық әлеуметтік қолдау табуға тырысты. Орыс және украин шаруаларын қоныстандыру 19-шы ғасырдың 70-шы жылдары басталып, 80-шы жылдары қарқынды жалғасты. Алғашқы қарашекпен қоныстары 1879 жылы Көкшетау уезінде пайда болды. Жергілікті халыққа қоныс аудару саясаты қалай әсер етті? Қазақ халқының заңды құқығын мүлде елеп ескермеудің бір белгісі қоныс аударушы шаруалар санының одан әрі арта түсуі болды. Бұл ретте жергілікті халықтың өкілдерімен алдын ала кеңесу, ақылдасу деген атымен болған жоқ. 1906 жылы Ресей министрлер кеңесінің төрағасы Петр Столыпин орыс, украин шаруаларын Ресейдің азиялық бөлігіне жаппай қоныс аударту туралы шешім қабылдады. Шаруалар қауымын ыдырату, оларды Қазақстанға қоныс аудару жөніндегі реформа Столыпиннің аграрлық реформасы деп аталды. Шаруалардың шығысқа қарай, атап айтқанда Қазақстан аумағына қоныстануына құқық берілді, ал олардың бұрынғы жерлеріне қайтып оралуына шек қойылды. Жергілікті қоныс аударту мекемелері шаруаларға баспана, хутор салу үшін 45 десятинадан, егін егуге 15 десятинадан жер бөліп беруге міндеттелді. Қоныстанушыларға ең құнарлы жерлерді іздеп, барлап келетін адамдарды кедергісіз жіберіп тұру құқығы берілді. Шаруалардың темір жолмен жүруге де жеңілдіктері болды. Отаршылдық қоныс аудару саясатының нәтижесінде қазақтардан қанша жер тартып алынды? 1917 жылға қарай жергілікті байырғы халықтың пайдалануындағы 45 миллион десятина жер тартып алынды. Бұл кезде Қазақстанға қоныс аударған шаруалардың жалпы саны 1,5 миллионға жетті.